Баршаңызға қайырлы күн! Менің каналыма қош келдіңіз! Ең алдымен каналыма тіркеліп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Осы QR кодты өзіңіздің жаңағы Пиндуодуо тіркейтін телефоныңызға сканерлеп алыңыз. Сканер бөлімін ашасыз осылай, сосын осыны осылай сканерлейсіз. «Перейти на сайт» деп басасыз осы бетке, сосын «Да» деп басасыз, тағы да «Да» деп, все равно. Сосын осылай сіздерге Пиндуодуо тартылады. Қазір полный загрузить етіп болсын. Загрузка жасаған соң, осылай «Установить» деген батырманы басасыздар. Қазір установка болады, кішкене күте тұрамыз. «Готово», «Готово» дейміз да, сосын мына жерде «Открыть» деген батырма шығады. Қазір соны басасыздар. «Открыть» дегенді басамыз. Міне, Пиндуодуо біздің телефонымызға тартылды. Енді Пиндуодуоға біз өзіміздің номерімізді тіркеуіміз керек. «Разрешить», мына жерде көкті басамыз, ең астындағы. Осылай шықса, телефоныңыздан шығып, Пиндуодуодан шығып, қайтадан кіреміз. Қазір шығып, қайтадан кірдік. Сосын мына жасылды басасыз, қайтадан көкті басамыз. Осы жерге жоғарғы жағын таңдаймыз, +7 дегенді таңдау керек. Қазір жоғары қарай көтеріңіздер. Мына «Е» деген тұсында, міне, +7 деген тұр. Осы жерге өзіңіздің қолдан номеріңізді жазасыз. WhatsApp номер болса, вообще жақсы. Қосылып тұрған номер болу керек, өйткені қазір СМС келеді. Қызылды басамыз. Осы жерге номеріңізге қазір СМС келеді, соны жазамыз. Қазір мына СМС келді. Осы жердегі, міне, ең соңында 27 63 23 деген кодты жазатын боламыз. 27 63, ой, ұмытып қалдым соңғы жағын. Қазір 23 екен. Мына жерге 23 деп басамыз да, сразу загрузка болады. Вот, Пиндуодуо ашылды. Пиндуодуоға тіркелдіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер.